Үндістан билігі елді тасқыннан бөгеттерді жару арқылы құтқаруға кіріспек. Жергілікті шенеуніктердің байымдауынша қатты жарылыстан үлкен суды елді мекендерден бұрып басқа жаққа ағызып жібереді. Осы мақсатта әскерилер қалалардың маңындағы бөгеттердің қоршауларын миналап дайындап қойды. Нөсер жаңбырдан кейін басталған алапат тасқынның кесірінен жүздеген мың тұрғын баспаналарын тастап өзге өңірлерге көшуге мәжбүр болуда. Қазір олар туыстарының және үкімет тіккен уақытша шатырларды тұрып жатыр. Соңғы мәлімет бойынша Үндістан мен Пәкістанда тасқын су салдарынан 450-ден астам адам қаза тапты. Табиғи апат жайлаған аймақтарда телефондар мен электр жарығы істен шыққан. Халыққа азық-түлік пен ауыз су жетіспеуде.